Қайырлы күн, құрметті қонақтар! Еліміздің мәдени астанасы талай ақынға шабыт берген әсем де ару қала Алматыға қош келдіңіздер. Маусым айында қаламыздағы ауа райы шуақты болмақ, ылғалдық деңгейі орташа қалыпты. Достарымызбен серуендеп, демалып қайтуға қолайлы күндер күтілуде. Олы тойдай олысым жаралған ел жұрышын сырда сұлы күрішім қырда бидай ұрысым миллиардтай алдындан миллиардтай бар тұлғам жыршы жыр ол салқымнан әнші күйші халқымнан сәлем саған туған ел
айранымсың, туған ел. Қорғанымсың, айбарымсың, туған ел. Пәк көңілмен сені шексіз сүйемін, көтеретін байрағымсың, туған ел. Сен туралы Кәусар жырлары жазамын, таңға жайып тау суындай тазамын. Бостандықтың күні босқа өтмесін, бодандықты талай көрген қазағым. Мен қазақпын, қайсарғалық тек дедім, асыл арман асқарына жет дедім. Тәуелсіз ел Қазақстан жасасын, одан басқа бақытым да жоқ менің. Біреу халық, біреу қашанда, аман болсын ел бастаған ерлерім. Уақыт мезгіл алаңдаусыз өтсеген, күн күлімдеп алтын нұрын төксеген. Бабалардан бізге қалған аманат, келешекке кемелденіп жетсеген. Қазақтың